Қыздар, бүгін сіздермен сырный шарикадан салат жасаймыз. Бізге ең бірінші 200 грамм сыр керек. Оны теркадан өткізіп аламыз. Қыздар, міне сырымызды өткізіп алдық теркадан. Осының үстіне 65 грамм творожный сыр қосамыз. 25 грамм май, сливочный май. Бөлме температурасындағы. Чайная ложка паприка копченая. Осындай чайная ложка қара бұрыш. Шым-шым тұз себеміз. Енді осыларды жақсылап араластырамыз. Қыздар, міне жақсылап араластырып алдық. Қыздар, міне осылай жасаймыз, міне форманы. Енді осыны кесеміз. Так, осылайынан. Міне осылай кесіп алдық. Енді осынаған шарик жасаймыз. Осындай шариктер жасаймыз. Қыздар, міне жасап болдық сырный шарикемізді. Қыздар, біз қазір кляр жасаймыз. Алдымен бізге керегі 1 жұмыртқа, шым-шым тұз, 3 столовая ложка сметана, жақсылап араластырамыз. Бір чайный неме үлкен аспен ұн. Қазір көрейік. Жарты үлкен аспен тағым салдым. Болды. Қыздар, міне сырный шарикемізді бірінші ұнға жақсылап аунатып аламыз. Ұнға аунатып алдық, енді клярға. Одан кейін корейский сухарикке. Қыздар, енді қызып тұрған майға саламыз, қуырып аламыз. Майымызды қыздырып алғаннан кейін газымыздың астын басамыз. 2 минут шамасында қойдым, сондай болады. Байқайсыздар ғой, сырларыңыз еріп кетпесін. Қыздар, міне осындай бізге микс салат керек. Жуылған, таза бәрі. Песто соусын құямыз. Осыны азық қойғаныз тарелкаға. Үстіне сырный шарикемізді қоямыз. Қыздар, міне егер де сіздер микс салата таппасаңыздар, овощнойдан салатный листья, рукола, шпинат бәрін араластырып істесеңіздер болады. Енді осының үстіне черри помидор қоямыз. Осыны тоже әдемілеп қойып шығамыз үстіне.
Енді қыздар үстіне кедровый орехи себеміз. Үстін әдемілеп осылай істеп қойсаңыздар болады. Қыздар, міне біздің жасаған бүгінгі салатымыз міне дайын болды. Жасап көріңіздер, өте дәмді шығады. Қазіргі кездің хит салаттарының бірі. Астарыңыз дәмді болсын.